Адамның шығыны екі түрлі болады: тұрақты шығындар және жанама шығындар. Тұрақты шығындарымыз бұл біздің ай сайынғы мысалға төлейтін пәтерге ақымыз, қолдансақ та қолданбасақ та біздің төлейтін нәрсе. Енді екінші шығындар бар, бұл жанама шығындар. Яғни сіз әрекет етсеңіз шығындаласыз, әрекет етпесеңіз шығындалмайсыз. Ассалаумағалейкум. Бүгін тағы да бір қысқаша шығындар тақырыбында сөз қозғасақ, адамның шығыны екі түрлі болады: тұрақты шығындар және жанама шығындар. Тұрақты шығындарымыз бұл біздің ай сайынғы мысалға төлейтін пәтерге ақымыз, телефонға сатып алатын мегабайтымыз, Wi-Fi-ның ақысы деген секілді. Яғни бұл шығындар біз қолдансақ та қолданбасақ та біздің төлейтін нәрсеміз. Мысалға бізде кеңсенің шығыны, біз кеңсеге келеміз бе келмейміз бе, біз төлеуіміз шарт. Тұрақты болған шығындар. Тұрақты болған бізде мамандардың айлығы деген секілді. Енді компания ретінде алатын болсақ, біз жеке индивидті қарайтын болсақ, тұлғаның да өзінің тұрақты шығындары бар. Өзіңіздің тұрақты шығындарыңыз қанша екендігін білесіз бе? Анда бір есептеп шығыңыз. Бұған бізде өкінішке орай андай нәрсе бар да, менсінбеу деген нәрсе бар. Телефонға айына Wi-Fi-ға 2,5 мың теңге төлеймін ғой деген сияқты. Онда жазам ба деп. Егер біз оны бір айға емес, бір жылға есептейтін болса, ол бізде кәдімгі бір 30 мың теңгенің көлемінде сумма шығып қалады. Сол себепті бұл да ақша. Шындығында біз өзіміз әлі бай адам емеспіз, қалталы азамат емеспіз. Біз қалаған нәрсемізге, мысалы байлар кімдер? Олар қалау пайда болады, оның орындалу уақыты қалаумен алыс емес. Мысалы мен бүгін таңертең тұрдым да Lamborghini көлігін алғым келеді дедім. Колесаға кірем, Lamborghini бар ма жоқ па? Жоқ екен. Шетелден тапсырыс берем, бір ай ішінде келеді. Мен қаладым, менің қалауыма бір айда қол жеткіздім. Бұл бай адам. Бұл адам бандай ақшасын оңды солды істете ма, үнемдеу ма, бұл ол үшін айтылмаған тақырыптар. Мен қаладым iPhone 16-ны, бірақ мен оны 6 айдан кейін қол жеткіздім, немесе 1 жылдан кейін қол жеткіздім. Не болды? Менің яғни қалауларыма қол жеткізу уақытым ұзақ екен, соны қысқарту үшін дәл қазіргі уақытта кейбір нәрселерден үнемдеймін, және десе әрбір тиынды теңге деп есептеймін. Қазақта күшті сөз бар: теңге тиыннан құралады. Яғни бағана өзіміздің тақырыпқа айтатын болсақ, тұрақты шығындарымызды есептеп көруіміз қажет, ол қаншалықты екендігі. Бұл жерде мен үнемдеу, азайту деген мәселені ұсынбаймын. Бұл әр адамның өзіне еркіндік. Кейбір адамдар бар, олар комфорт өмірден түсіп қалатын болса, олардың табысына әсер етеді, олардың шығармашылығы сөніп қалуы мүмкін, олардың жұмысқа, өмір сүруге деген мотиві болмай қалуы мүмкін. Яғни олар қаншалықты комфорт өмірде өмір сүреді, қаншалықты жақсы андай бір аурада болады, олар көбірек табыс табады, жаңадан бір идея келуі мүмкін. Кейбір адамдар бар, оларға аура ешқандай бір әсер етпейді. Олар қымбат үйде тұрып жатса да, арзан үйде тұрып жатса да, қымбат ресторанда тамақ ішсе де, арзан ресторанда тамақ ішсе де, қымбат киінсе де, арзан киінсе де, олардың ойлау жүйесіне, олардың шешім қабылдауына, олардың шығармашылығына ешқандай бір әсер жоқ. Қазір біз бұл жерде бірден нақты бір шешімді қабылдайтын болсақ, мысалға үнемдеу керек дейтін болсақ, онда бағанағы кісілердің шығармашылығын сөндіріп қоюымыз мүмкін. Енді үнемдемеу керек дейтін болсақ, бағанағыдай кейбір кісілерді артық шығынға апарып қоюымыз мүмкін. Ол нормада Абай көшесінде, Абай даңғылында өмір сүріп жүр, пәтері сол жерде деген секілді. Ойбай, сен көп табыс табуың үшін көтерілуің керек деп біз оны Әл-Фарабиге көтердік. Ол квартирасының ақшасы 2 есеге өсті, коммуналкалары 2 есеге өседі, ол жақтың бұл жақтың айырмашылығы бар. Сөйтеді да, одан кейін есе ол адамның табысына ешқандай бір әсер бермеуі мүмкін. Яғни кейбір адамдар бар, одан әсерленбейді. Олардың әсерленуі, олардың ләззат алу жолы басқа болуы мүмкін. Сол себепті бұл жерде әрбір адамға жеке байланысты. Тұрақты шығындарыңызды анықтап алғаныңыздан кейін жазыңыз, мысалға барлығын жазып шықтыңыз. Енді екінші шығындар бар, бұл жанама шығындар. Яғни сіз әрекет етсеңіз шығындаласыз, әрекет етпесеңіз шығындалмайсыз. Мысалға мен бүгін жұмысқа таксиде барсам шығындалам, таксиде бармайтын болсам шығындалмаймын. Мен бүгін кешкісін киноға барсам шығындалам, киноға бармасам шығындалмаймын. Мен бүгін кешкісін достарыммен қыдырсам шығындалам, мен бүгін кешкісін достарыммен
арттырмасам шығындалмаймын. Яғни жанама шығын біз әрекет етсек қана шығындаламыз. Әрекет етпесек шығындалмайтын шығындар. Тұрақты шығындар адамға көп жағдайда қатты бір әсер бере бермейді. Бізді кризиске кіргізетін, бізді рассрочкаға мәжбүрлейтін, бізді былай айтқанда қарыздандыратын бұл жанама шығындар. Яғни айфонда кейбір адамдар үшін тұрақты шығындар қатарасына кіруі мүмкін, бірақ басым бөлік жағдайда бұл жанама шығын. Мен әрекет еттім, айфон алдым, қарыз болдым, рассрочка болдым деген секілді мәселе ғой. Енді міне осыны есептеп көріңіз. Соңғы айларда сіздің жанама шығындарыңыз қаншалықты болып жатқандығын. Үнемдеу керек болатын болса, бәлкім осы жақтан үнемдеуге болатын шығар. Бірақ үнемдеудің өзі де 20%-дан аспауы қажет. Егер біз айлық шығындарымыздан 20% үнемдейтін болсақ, біз сезбейміз ол нәрсені. Бұл финансистердің беріп жүрген кеңестерінің бірі. Егер біз айлық шығынымыз мысалға 1 миллион теңге болатын болса, біз оны 800 мың теңгеге түсірсек, ол нәрсені аса бір сезінбеуіміз мүмкін, бірақ ол нәрсені 750-ге, 700-ге түскен кезде біз сезіне бастаймыз. Бәлкім бізде қиындықтар пайда болуы мүмкін. Сол себепті мына жанама шығындарды қысқартуға, үнемдеуге кеңес беремін. Бірақ бұның өзі әрбір адам әртүрлі әрекеттермен жасауға болады. Мысалға, айына мен 2 рет емес, 3 рет емес, 1 рет киноға барамын. Достарыммен аптасына 1 рет жиналамын, күнде емес. Мысалға, осындай бір, яғни жанама шығындар, жанама әрекеттердің саны көп болуы мүмкін. Соны бір 50%-ға, 30%-ға, 20%-ға қысқартып шығу деген мәселе. Осылай істеу арқылы біз көптеген шығындарымызды қысқартып алуға болады. Яғни одан кейінгі жасалынатын әрекет тұрақтандыру. Яғни бұл шығындарды тұрақтандырып қою, сол нәрсеге әдеттену. Адам ретінде әдеттену. Енді бұл бағана айтқанымыздай бай етіп қоймаса да, сізді бірақ Құдайдың қасында ысырапшыл құлдардан болып қалмайсыз. Яғни біз көп жағдайда ысырап етіп қоямыз ғой. Осы мәселені алдын алады. Қаржы сауаттылығы да мына өмірдегі беретін пайдасы сауатты өмір сүру, саналы өмір сүру болатын болса, оның ақыреттегі беретін пайдасы қайдан алдың, қайда жұмсадың деген сұрақтарға оңай әрі тез жауап беруге бір мүмкіндік береді. Қияметте Алланың қасында да біздің банда бір сұрақтарға жауап беруіміз жеңілдеу болып қалуы әбден мүмкін.